Ассалаумағалейкумдер. Қайырлы кеш. Так, бүгін 22 февраль. 22 февраль. Мына жерден 22 февральда мына жерден жол түсу керек еді ғой. 2025-те ашылады деп еді. Жолдың ортасына шойын люк салу керек қой. Мына шойын люк мына болмайды ғой. Мына біреу түсіп кетсе ертең. Мына уже шойын люк болу керек. Мына пластмасс люк салып қойған, сынып жатыр ғой. Жолдың ортасы ғой мына жерде деген. 4 жолақ жолы болу керек. Автобус жүру керек. 14-ші жылы ашылу керек еді, сол ашылмай қалып қойды. Мына кірпіні салып қойды мына қақ ортаға. Бұл кірпі негізі мына жаққа бір басқа жаққа түсу керек қой. Енді депутаттар бар ғой. Қоғамдық кеңес мүшелері бар, міне. Мына жақты уже басқа зат салып тастаған ғой. Қара. Басқа бірдеңе қалап тастаған мына. Мына кірпіні қоятын жер таба алмайды ертең. Мына жаққа басқа зат қалап тастаған. Биік қылып. Осылай қалап тастайды. Фундамент құятта қалап тастайды. Сосын жол ашылмай қала береді да жыл сайын. 2024-те ашылатын жол. Мына тастарын түсіріп уже қалап жатыр ғой. Мына кірпіні басқа жаққа көшіру керек. Мына алдында газ аймаққа ұсыныс берілді. Мына қара. Гараж салып тастады, мына білмеймін. Мына бас жоспарды орнына қайтару керек қой. Мына не болып жатыр? Мына құрылыс жүріп жатыр. Ертең күн жылында қайта бастайды ғой мына. Мына кірпіні қай жаққа көшіреді енді? Мына жердің бәрін сатып жіберді ғой. Біздің алаңымыз қайда мен? Алаң болу керек қой мына жерде. Мына кірпі бір емес екі кірпі салып тастады. Мына сары тұрбаны аламыз деп айтты да, керісінше уже мына жақты кірпіні қоятын жер қалдырмай мына жақты уже сатып жіберді. Сондай жағдай. Мына жерде уже мына жақта да үйлер қалай болса солай болып кетті. Тоқтың айналасы. Осы салтанаттан шығатын жол ғой. Сол жол ашылмай тұр ғой. 24-25 басталып кетті. Мына жолмен жүре алмайды. Мына жол жабық, газдың тұрбасы жатыр. Алаңды мына жаққа салып қойды. Пешеход алаң ар жағы деген бері қарай кетіп қалды. 10-ға 30 қылып бері қарай шығарып жіберді ма. Осыны қарайтын адамдар қайда? Өткенде қарайды деп жатыр еді ғой. Ертең күн жылынады, уже мына тұрбаны алу керек қой. Техникалар қайда, крандар қайда? Бір екі кран жалдаса болып тұр ғой. Сосын мына заңсыз құрылыстардың бәрін алу керек. Мына жерде вообще үй болмау керек қой. Проектіде газ. Баяғы бізге айтқанда мына жерде алаң түседі деген, алаңды білмеймін, мына жаққа салып тастады. Мына жаққа түсетін алаңды мына жаққа салып тастады. Тар жерге да. Жолға тақап алаң салып тастады. Бұрынғы бас жоспар бойынша жиналыста айтты ғой, мына жақтардан алаң түседі. Мына екі жер ашық алаң болу керек. Не да жаңағыдай. Ағаш егетін да, ағаш егетін. Ағаш егілетін жерлерде жаңа алаң. Сол енді мынау ашылмай тұр енді. 25 қазір. 22 февраль болды. Әлі ашылмай тұр. Білмеймін осы қалай. Неғылған адам екенін білмеймін. 19 адам. Хатшымен 20 адам ғой, Ләззат Дәуен деген хатшымен. Сол 19 адамның істеп отқан ісі осы. Жаңа депутаттар қараймыз дейді, бірлесіп халықпен бірлесіп жұмыс жасаймыз дейді. Енді бастамай ма енді бірлесіп, қашан бастайды? Тоқтың линиясы біреудің заводында қалып қойды. Олай қарасаң көрініп шығар, сондай жағдайға түсіп қалдық. Енді қашан жол ашылады? Сол сұраққа жауапты кім береді?